Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін мен сіздерге ерекше әрі өте дәмді болып шығатын тағамның рецептімен бөлісемін. Міндетті түрде видеоны өткізбей, соңына дейін қараңыздар. Және де менің каналымда жаңадан болсаңыз, дәл осы қоңырау батырмасын басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыз. Сол кезде менің жаңа видеоларым сізге ашылып отыратын болады. Қазіргі уақытта біздің балалар өте сүйіп жейтін тағаммен сіздерге де бөлісуді жөн көрдім. Міндетті түрде жақындарыңызға жасап, дәл осы тағаммен қуантыңыздар. Ендеше бастаймыз. Ең алдымен бөлек ыдысымызға 140-150 грамдай су құямыз, салқын су. Содан соң тұзын салып, ұнын салып, орташа қатты қамырелейтін боламыз. Видеоның астында описаниеда барлық қажетті заттардың мөлшерін жазып қалдыратын боламын. Мен бұл әзірлеген тағам үлкен отбасыларға арналған мөлшерде жасадым. Егерде кіші отбасыға жасаймын дейтін болсаңыздар, 100 грамм суға илесеңіздер жеткілікті болады. Қамырымыздың бетін жауып 15 минуттай тындырып аламыз. Тынған қамыр өте жеңіл әрі біркелкі болып жайылатын болады. Сіздерге көрсетіп өттім. Көріп тұрғандарыңыздай бес бармаққа жайылған қамыр сияқты жұқа етіп жаятын боласыздар. Дәл осы көріністе сармайымызды ерітіп алып, қалаған пайызды сармай қолдансаңыздар болады. Менде 82 пайызды сармай қолдандым. Барлық жеріне біркелкі сармайымызды жағып шығатын боламыз. Егер сармай болмай қалған жағдайда жай ғана сұйық майды жағып шықсаңыздар да болады. Бірақ сармаймен жасалған наны өте дәмді болып шығады. Содан соң барып, жүсай не болмаса, қалаған түрдегі көкөністерді, көк пияз және де басқа шпинат, өздеріңіз ұнатқан көкөністі турап, ұсақтап турап алып, дәл осы сармай жағылған қамырымыздың үстінен біркелкі сеуіп шығатын боламыз. Менің балаларыма өте қатты дәл осы жүсаймен жасалған түрі өте қатты ұнады. Міндетті түрде сіздер де жүсаймен жасап көріңіздер. Ендеше қамырымызды дәл осы көріністе орап алатын боламыз. Қатты нығыздаудың қажеті жоқ, жай ғана орап шығамыз. Мінекей қамырымызды орап алдық. Ендеше бетін жауып, тағы да 15-20 минуттай тындырып қоямыз. Тынған қамырымызды жайған кезде өте жеңіл әрі жылдам жайылатын болады. Тағамды әзірлеу барысында ең алдымен дәл осы нанын әзірлеп алу қажет. Тағамымызды қуырып, үстінен нанымызды жабу үшін дәл осы нанымыз дайын халде болуы қажет. Дайындап алғаннан соң қамырымызды холодильникке бетін жауып қоя тұрсаңыздар болады. Қызып тұрған қазанымызға майымызды құйып, 100 граммдай май құйдым мен. Қалауларыңызға қарай майлы тағамды сүйетін кісілер болса, майын тағы да көбірек құюларыңызға болады. Етімізді қызартырып, қуырып аламыз. Қып-қызыл түске енгеннен соң пиязымызды салып, пиязымызды да жартылай қызартырып қуырып алатын боламыз. Ендеше сәбізімізбен болгар бұрыштарын салып, оны да 1-2 минуттай қуырамыз. Аса қатты көп қуырудың қажеті жоқ. Және де турап алынған қызанақтарымызды салып, біраз қасық томат қостым. Жақсылап қуырып алғаннан соң барып, картобымызды саламыз. Міндетті түрде помидорымызды жақсылап қуырып алуымыз қажет. Картобымызды аса қатты көп қуырудың қажеті жоқ. Бар болғаны 2-3 минуттай араластырып, картобымызды қыздырып алғаннан соң үстінен тұзын саламыз. Қалаған түрдегі дәмдеуштеріңізді қосуларыңызға болады. Өздеріңіз ұнатқан түрдегі дәмдеуштерді қосыңыздар. Мен қара бұрыш, тоз және де кориандр, содан соң барып бадиян деп аталатын дәмдеуш қостым. Осында сіздерге суретін қалдырып кеттім. Базарларда өте көп сатылады. Дәмі өте дәмді болады. Міндетті түрде дәл осыны қосып жасап көріңіздер.
және де 2 тіс сарымсақ қостым. Содан соң барып үстінен су құятын боламыз. Картопымыздың бетіне аздап шығып тұрса жеткілікті. Қалауларыңызға қарай көкөністерді, көк пияздарды тағы да салып жіберулеріңізге болады. Қазіргі уақытта кукуруздың сезоны болғандықтан балаларымыз өте қатты жақсы көріп жейді. Сол себепті бұл тағамға да кукурузды қосып жасадым. Міндетті түрде емес, егерде жаз мезгілінде бұл тағамды әзірлеп жатсаңыз, міндетті түрде кукуруз қосып жасаңыз. Себебі балалар өте қатты сүйіп жейтін болады. Бұл тағамда піскен кукуруздың дәмі өте дәмді болады. Ендеше жаңағы дайындап алған қамырымызды осылай тағамымыздың қайнап тұрған сорпасының үстінен қойып бекітіп шығатын боламыз. Барлық жерін жай ғана үстіне қойсаңыздар жеткілікті. Содан соң отымызды баяу етіп, бетін жауған күйде 1 сағаттай пісіретін боламыз. Мінекей көреміз, біздің тағамымыз дайын. Ендеше дастарханға тәбет-ташарлықта етіп ұсынатын боламыз. Қамырымызды алатын кезде ыңғайлы болу үшін дәл осылай пышақпен мен бөлшектеп алдым барлығын. Сол кезде бізге өте ыңғайлы болады, қамырымыз бөлінбей алынатын болады. Дәл осылай легенімізге тағамымызды салып алдық. Енді бетінен қамырларын теріп шығатын боламыз. Сонымен біздің ерекше тағамымыз дайын. Міндетті түрде жасап, балаларыңызды, жақындарыңызды қуантыңыздар. Және де менің каналыма тіркелуді, төменде өз пікірлеріңізді қалдыруды ұмытпаңыздар. Барлықтарыңызға ас болсын.